Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы рационал сандарға арифметикалық амалдар қолдану. Бүгінгі сабақта сіз рационал сандарға арифметикалық амалдар қолдану дағдысын жетілдіресіз. Әдеттегідей қайталау мақсатында келесі бір тапсырманы өзіңіз орындап көріңіз. Сонымен тапсырма сандар қатары берілген -5, 6, 11.10-8, -0.10-4, 3.10-9, 8 және -24. Енді келесі сұрақтарға жауап беріп көріңіз. Бірінші сұрақ берілген сандардың ішіндегі ең үлкен сан. Бұл 11.10-8 екен. Екінші сұрақ. Модуль үлкен сан қандай сан? Бұл сұрақтың жауабы -24 екен. Яғни берілген қатардағы -24 санының модулі басқа сандардың модулінен үлкен болады. Үшінші. Қатардағы ең кіші сан. Бұл сан -24 екен. Және соңғы сұрақ, модулі ең кіші сан. Бұл қатардағы модулі ең кіші сан, ол -0.10-4. Ал енді тапсырмаларды орындауға көшейік. Бірінші тапсырма, координаттық түзу бойындағы екі нүктенің ара қашықтығын есептеңіз. Сізге осындай А және Б нүктелерінің координаттары берілген. Осы тапсырманы өзіңіз орындап көріңіз. Ал енді жауабын бірге тексерейік. Сонымен бірінші А және Б нүктелерінің арақашықтығын табу үшін біз еске түсірейік, яғни екі нүктенің арақашықтығын табу үшін олардың координаттарының айырмасының модулін табу керек. Сонымен бірінші де бізде А нүктесінің координаты -10, Б нүктесінің координаты 1, яғни біз осы координаттардың айырмасының модулін есептейміз. Яғни -10 азайту 1, бұл бізге -11-ді береді, ал -11-дің модулі 11-ге тең. Демек, біріншідегі А және Б нүктелерінің арақашықтығы 11-ге тең екен. Екінші, А нүктесінің координаты 3-ге тең. Б нүктесінің координаты -3-ке тең. Бұл жердегі екі нүктенің арақашықтығын табу үшін біз 3-тен -3-ті азайтып модулін есептейік. Сонда 3 азайту -3 оларды қосу амалын орындауға алып келеді. Яғни 3 пен 3-тің қосындысы 6-ға тең. 6-ның модулі 6-ға тең болады. Үшінші, А нүктесінің координаты 0-ге тең. Б нүктесінің координаты 5-ке тең. Енді бұл жерде осы нүктелердің арақашықтығын табу үшін біз 0-ден 5-ті азайтып осы айырманың модулін есептейміз. Сонда бұл өрнек -5-тің модуліне тең, ал -5-тің модулі 5-ке тең болады екен. Келесі тапсырма -12.10-3-тен үлкен, бірақ 2.10-6-дан кіші барлық бүтін сандарды анықтап олардың қосындысын есептеңіз. Сонымен -12.10-3-тен үлкен, бірақ 2.10-6-дан кіші барлық бүтін сандарды тізіп жазып алайық. Олар экранда көріп тұрғандарыңыздай -12, -11, -10, -9, -8, -7, -6, -5, -4, -3, -2, -1, 0, 1 және 2 екен. Енді әрі қарай есептің шарты бойынша біз осы бүтін сандардың қосындысын есептеуіміз керек. Сонымен өрнекке
қосуды жазып алайық. Және де байқасаңыздар, бұл жерде минус 2 мен 2 және минус 1 мен 1 деген қарама-қарсы сандар бар екен. Олардың қосындысы, сіздер білесіздер, 0-ге тең, яғни олар жойылады. Сонда бізде өрнегіміз теріс сандардың қосындысынан тұрады. Ал теріс сандарды қосу ережесі бойынша біз алдымен олардың модульдерін қосып, алдына, яғни қосындының алдына минус таңбасын жазып қоямыз. Сонда бұл бүтін сандардың қосындысы 75-ке тең екен, ал алдындағы минус таңбасымен минус 75 шығады. Келесі тапсырма, есептеңіз, яғни бізге осы өрнек берілген, осы өрнектің мәнін есептеуіміз керек. Сонымен бұл өрнектің мәнін табу үшін біз бұл жерде амалдап орындайық, яғни жақшаның ішіндегі алдымен бөлі амалын орындаймыз. Сонда минус 9.18 бөлу 3.14, бұл жерде бізде ондық бөлшектерді бөлу, яғни біз бөлгіштегі үтірді бір орынға жылжытып, бөлінгіштегі де үтірді сәйкесінше бір орынға жылжытамыз. Сонда біздің бөлуіміз минус 91.18-ді 34-ке бөлуге алып келеді. Ал бұл бөлінгінің мәні минус 2.17-ге тең. Енді екінші амал, осы бөлінгінің мәнінен 3.17-ні азайту керек. Яғни минус 2.17 азайту 3.17. Бұл жерде бізде теріс сандарды қосу ережесі бойынша, яғни теріс сандардың қосындысы теріс санға тең, бұл өрнектің мәні минус 6.14-ке тең болады. Ал үшінші амал, осы жақшадан шыққан мәнді, яғни минус 6.14-ті 2.11-ге көбейтеміз. Бұл жерде теріс санды оң санға көбейту, яғни теріс сан мен оң санның көбейтіндісі бізге теріс санды береді. Сонда бұл көбейтіндінің мәні минус 13.144-ке тең болады екен. Енді әрі қарай бізде осы санға, яғни минус 13.144-ке 2.144-ті қосамыз. Бұл жерде таңбалар әртүрлі сандарды қосу, яғни модуль үлкенінен саннан модуль кішкене санды азайтып, модуль үлкен санның таңбасын қоямыз. Сонда бұл жерде қосындының мәні минус 11-ге тең болады екен. Демек, берілген өрнектің мәні минус 11 болады. Келесі тапсырма алдыңғы тапсырмаға ұқсас. Ендеше осы тапсырманы өзіңіз орындап көріңіз. Бұл жерде де амалдап орындайық. Бірінші амал, ол жақшаның ішіндегі көбейту амалы. Сонымен минус 3.19-ді 2.18-ге көбейтеміз. Ол бізде минус 10.192-ге тең болады екен. Енді әрі қарай жақшадағы, яғни осы көбейтіндінің мәніне 26.16-ны қосу керек. Сонда минус 10.192 қосу 26.16 тең болады 15.168-ге. Әрі қарай жақшадан шыққан мәнді біз минус 3.12-ке бөліміз керек. Яғни 15.168 бөлу минус 3.12. Бұл жерде бізде оң санды теріс санға бөлу, яғни бөлінгінің мәні теріс сан болады. Және ондық бөлшектерді бөлу ережесі бойынша біз 156.18-ді минус 32-ке бөлеміз. Сонда бөлінгінің мәні минус 4.19-ға тең болады. Әрі қарай минус 4.19-дан 2.11-ді азайтамыз. Яғни бұл жерде теріс сандарды қосу ережесі бойынша, яғни теріс сандардың қосындысы теріс санды береді. Демек, бұл жерде айырманың мәні минус 7-ге тең. Сонымен бұл өрнектің мәні минус 7 болады екен. Келесі тапсырма, өрнектің мәнін есептеңіз. Бұл өрнекте байқасаңыздар, көбейткіштер бізде модульдің ішінде берілген. Яғни өрнектің мәнін таппас бұрын біз алдымен осы сандардың модульдерін анықтап аламыз. Сонымен минус 5-тің модулі 5-ке тең, минус 30-21-дің модулі 30-21-ге тең, және минус 8-дің модулі 8-ге тең. Енді әрі қарай тізбекте орындайтын болсақ, алдымен біз жақшаның ішіндегі екі бөлшекті көбейтеміз, оларды қысқартуды орындаймыз, және де 7.125 пен 8-дің көбейтіндісі бізге 58-ді береді. Сонымен жақшаның ішінде бізде 5 көбейту 10.18, азайту 5-тен 1, және осыған біз 58-ді қосуымыз керек. Бұл жерде 5-тен 1 жай бөлшекпен берілген, 10-ды ондық бөлшекпен жазғанда бізде 0.12 болады. Яғни 10.18-де 0.12-ні азайтып, оны 5-ке көбейтеміз. Содан соң шыққан санға 58-ді қосу керек. Сонда бізде жақшадан 10.16 шықты, оны 5-ке көбейткенде бізде 53 сан шықты. 53 қосу 58,
Бұл жерде өрнектің мәні 111-ге тең болатынын көрсетеді. Енді келесі тапсырма теңдеуді шешіңіз. Минус 20 көбейту x минус 13 тең минус 220. Бұл теңдеуді шешу үшін біз алдымен x минус 13 өрнегін белгісіз көбейткіш ретінде аламыз. Яғни белгісіз көбейткішті табу үшін біз көбейтіндінің мәнін белгілі көбейткішке бөлеміз. Сонымен x минус 13 ол минус 220 мен минус 20-ның бөлінісіне тең. Бұл жерде теңдеудің оң жағындағы бөлінділіні орындап біз x минус 13 11-ге тең болатынын байқаймыз. Әрі қарай бізде қарапайым теңдеуді шешу керек, яғни x-ті табу үшін біз 11-ге 13-ті қосамыз. Сонда x-тің мәні 24-ке тең болады екен. Сонымен бұл теңдеудің шешімі 24. Келесі тапсырма теңдеуді шешіңіз. Байқасаңыздар, бұл теңдеудің құрамында модульмен берілген сандар бар екен. Яғни теңдеуді шешпес бұрын алдымен осы сандардың модульдерін есептеп аламыз. Сонымен бірінші бізде минус 8765,4-тің модулі 8765,4 болады. Және минус 700,5-тің модулі 700,5. Және ол бізде аралас санды бірден 10-дық бөлшектерін жазатын болсақ, ол 700,4 болады. Әрі қарай теңдеуді шешу үшін біз алдымен теңдеудің оң жағындағы екі санның қосындысын есептеп аламыз. Сонда теңдеуіміз 8765,4 азайту 3x тең 8750,4 болады. Бұл жерді байқасаңыздар, 3x ол белгісіз азайтқыш, яғни белгісіз азайтқыш табу үшін азайғыштан айырманың мәнін азайтамыз. Сонда 3x-тің мәні 15-ке тең болады. Ал бұл теңдеуден x-ті табу үшін біз 15-ті 3-ке бөлеміз, яғни x-тің мәні 5-ке тең болады. Сонымен бұл теңдеудің шешімі 5 болады екен. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабақта біз сіздермен рационал сандарға арифметикалық амалдарды қолдану дағдыларын жетілдіру мақсатында бірқатар тапсырмалар орындадық. Осымен сабағымызды аяқтаймыз.